Алтыншы модульдің алдыңғы төртінші кіші бөлімінде біз теорияны құрудың гипотетикалық дедуктивті әдісін қарастырдық. Алтыншы модульдің бесінші бөлімінде біз теорияны құрудың аксиоматикалық әдісін қарастырамыз. Аксиоматикалық әдісті алғаш рет Евклид қарапайым геометрияны құру үшін сәтті қолданды. Сол кезден бастап бұл әдіс айтарлықтай эволюцияға ұшырады. Тек математикада ғана емес, сонымен қатар нақты жаратылыстанудың көптеген салаларында механика, оптика, электродинамика, салыстырмалық космология және тағы басқаларында көптеген қосымшаларды тапты. Аксиоматикалық әдісті дамыту және жетілдіру екі негізгі бағытта жүрді. Біріншіден, әдістің өзін жалпылау, екіншіден теоремаларды аксиомалардан шығару процесінде қолданылатын логикалық техниканы дамыту. Болған өзгерістердің сипатын нақты көрсету үшін Евклидтің бастапқы аксиоматикасын жүгінейік. Өздеріңіз білетіндей оның геометриясының бастапқы ұғымдары мен аксиомалары бір жолмен түсіндіріледі. Бұл аксиомаларды физикалық объектілерді, мысалы механикалық және физика-химиялық жүйенің күйлерін, немесе түрлі түсті сезімдерді қолдану арқылы түсіндіру одан да қызықты. Мұның бәрі геометрия аксиомаларын әртүрлі сипаттағы объектілерін көмегімен түсіндіруге болатындығын көрсетеді. Аксиоматикаға мұндай дерексіз тәсілді көбінесе Лобачевский, Баяй, Гаусс және Риман Евклидтік емес геометриялардың ашылуы дайындады. Ең дәйекті өрнек аксиомаларға жаңа көзқарас әр түрлі түсіндірулерге мүмкіндік беретін дерексіз формалар ретінде Гильберттің геометрияның негіздері атты әйгілі шығармасынан табылды. Біз ойлаймыз деп жазды ол осы кітапта. Заттардың үш түрлі жүйесі. Бірінші жүйенің заттарының нүктелер деп айтамыз, және А, Б, С деп белгілейміз. Екінші жүйенің заттарын біз түзу деп айтамыз, және А, Б, С деп белгілейміз. Үшінші жүйенің заттарын біз жазықтықтар деп айтамыз, және А, Б, Y деп белгілейміз. Осыдан нүкте түзу және жазықтық деп кез келген объектілер жүйесін білдіруге болатындығын көрсетуге болады. Олардың қасиеттерін тиісті аксиомалармен сипаттау маңызды. Аксиомалардың мазмұнынан шақтау жолындағы одан әрі қадам олардың формулалар түріндегі символдық көрінісімен, сондай ақ кейбір формулалардан, аксиомалардан басқа формулалар, теоремалар қалай алынатынан сипаттайтын қорытынды ережелерін дәл көрсетумен байланысты. Нәтижесінде зерттеудің осы кезеңіндегі ұғымдар мен мағыналы пайымдаулар алдын ала белгіленген ережелерге сәйкес формулалар мен кейбір операцияларға айналады. Басқаша айтқанда, мағыналы ойлау мұнда есептеуді көрінеді. Осы типтегі аксиоматикалық жүйелер көбінесе формальды синтаксистік жүйелер немесе есептеулер деп аталады. Қарастырылған аксиоматизацияның барлық үш түрі қазіргі ғылымда қолданылады. Ресімделген аксиоматикалық жүйелер негізінен белгілі бір ғылымның логикалық негіздерін зерттеу кезінде қолданылады. Мұндай зерттеулер математикада жиындар теориясының парадокстарын анықтауға байланысты үлкен ауқымға ие болды. Ресми жүйелер арнайы ғылыми тілдерді құруда маңызды рөл атқарды. Олардың көмегімен қарапайым табиғи тілдің дәлсіздіктерін барынша жоюға болады. Кейбір ғалымдар бұл сәтті нақты ғылымдарды логикалық математикалық әдістерді қолдану процесінде маңызды деп санайды. Сонымен биологияда аксиоматикалық әдіс қолданудың бастаушыларының бірі болып табылатын ағылшын ғылыми Вуджер бұл әдісті биологияда және жаратылыстанудың басқа салаларында қолдану есептеу мүмкін болатын ғылыми жетілдірілген тілді құрудан тұрады деп санайды.
Мұндай тілді құрудың негізі формальды жүйе немесе есепте түрінде көрсетілген аксиоматикалық әдіс болып табылады. Ресімделген тілдің алфавиті ретінде екі түрдің бастапқы таңбалары қызмет етеді – логикалық және жеке. Логикалық таңбалар көптеген немесе көптеген теорияларға ортақ логикалық байланыстар мен қатынастарды көрсетеді. Жеке таңбалар математикалық, физикалық немесе биологиялық сияқты зерттелетін теорияның объектілеріне білдіреді. Әліпби әріптерінің белгілі бір тізбегі сөзді құрайтыны сияқты реттелген таңбалардың ақырлы жиынтығы да формальды тілдің формулалары мен өрнектерін құрайды. Тілдің мағыналы өрнектерін ажырату үшін дұрыс құрылған формула ұғымы енгізіледі. Жасанды тілді құру процесін аяқтау үшін кейбір формулаларды басқаларына шығару немесе түрлендіру ережелерін нақты сипаттап, аксиома ретінде дұрыс құрастырылған формулаларды бөліп көрсету жеткілікті. Осылайша формальды тілдің құрылысы мазмұны аксиоматикалық жүйенің құрылысы сияқты жүйеді. Аксиоматикалық әдісті қолдану ең перспективалы болып қолданылатын ұғымдар айтарлықтай тұрақтылыққа ие және олардың өзгеруі мен дамуынан абстракциялауға болатын ұғымдар табылады. Дәл осы жағдайларда теорияның әртүрлі компоненттері арасындағы формальды логикалық байланыстарды анықтауға болады. Осылайша аксиоматикалық әдіс гипотетикалық дедуктивті әдіске қарағанда дайын, қол жеткізілген білімді зерттеуге бейімделген. Білімнің пайда болуын, оның қалыптасу процесін талдау дамудың ең терең және жан-жақты ілімі ретінде материалистік диалектика жүгінуді талап етеді. Осы алтыншы модульдің бесінші кіші бөлімінде біз теорияны құрудың аксиоматикалық әдісін қарастырдық. Алтыншы модульдің келесі алтыншы бөлімінде біз теориялық білімді математикаландыру қарастырамыз.